Қайырлы күн. Мен есімім Ләззат. Мен Алматы қаласының тұрғынымын. Жасым 49-да. Отбасылымын, жолдасым бар. Ол кісінің есімі Еркін. Жасы 53-те. 3 балам бар. Үлкен қызым тұрмыста, 2 немереміз бар. Өте жақсы отбасымыз. Отбасымызға келетін болса, ұлым 18-де, кішкентай қызым 16 жаста. Біз отбасылық өзіміздің жұмысымыз бар, жеке кәсіпкерміз, енді бизнес деп айтсам да болады. Жолдасымыз екеуміз сол бір салада 25 жыл жұмыс жасаймыз. Жұмысымыз көпшілікпен жасалатын жұмыс. Жұмысыма тоқталып кетсем, енді өте ауыр жұмыс деп айтуға болады. Таңертең кешке дейін 8 сағат емес, 12 сағат, 15 сағат, кейде тіпті 16 сағат жұмыс жасайтын күндеріміз болады. Бірақ сондай жұмысты да біз өте жолдасымыз екеуміз сүйіп, сондай сүйіспеншілікпен жұмысымызды жасаймыз. Кететін жағдай, біз жұмысымызда осы ұзақ уақыт жұмыс жасаймыз ғой. Бізде жұмыс уақытында тамақтану мәселесі өте дұрыс емес. Біз тамағымызды уақытылы ішпейміз. Кейде тамағымыз суып қалады, кейде ол тамақ тұрып қалады деген сияқты. Уақыты шектеулі емес, тамақ ішетін уақытымыз бір уақытта ішпедік біз тамақты. Сол дұрыс тамақтанбаудың арқасында бізде, менде де, жолдасымда да пайда болған аурулар, енді хронический аурулар дейміз ғой, өте көбейді. Мысалы, асқазанда гастрит болды, менде де, жолдасымда гастрит, менде өтімде тас болды, ол кісінің бүйрегінде құм болды. Оның бәрін біз уже тексерістен өтіп отырдық, енді дәрігердің нұсқауымен қаншама дәрілер іштік сол ауруларға. Бірақ көп нәтиже көрмедік енді. Бірақ осы аурудың бәрі сол ауыр жұмыстың нәтижесінде, дұрыс тамақтанбаған нәтижесінде біз сондай денсаулығымызға көп зиян келтірдік. Менде хронический анемия, қанның құрамында гемоглобин өте төмен болды. Ол қанның анемияны мен бұрыннан білетін енді. Сол осы анемияны мен бастап бірнеше жыл емделдім, дәрігерлердің нұсқауы бойынша бірнеше дәрілер іштім. Ол дәрі мені уақытша гемоглобин көтерілді, бірақ қайтадан түсіп кетеді. Гемоглобин төмен болғаннан кейін, өздеріңіз білесіздер, мен барлық ағзам уже әлсірей бастады. Мен шаршап жүремін, басым айналады, басым ауырады. Менде сумкамда күнделікті бас аурудың дәрілерін өзімен бірге алып жүретінмін. Өйткені менде күнделікті бас ауру, анемия болғаннан кейін адамның қан қысымы өте төмен болады екен. Қан давление дейміз ғой, давлением өте төмен болды. Сондықтан енді сол кездерден бастап, осы 6 жыл деп айтайын, 6 жыл бұрын мен өзімді табиғи жолмен дәрісіз өзімді емдеу жолын іздей бастадым. Сонда емделгім келді. Мен қайткен күнде де анемияны жою керек болды маған. Гемоглобинді көтерсем, мен денсаулығым жақсаратынын мен сездім. Сондықтан мен барлық интернетке кіріп, талай дәрілерді іздедім. Қазір баттар көп қой ішетін, соларды іздей бастадым, зерттеп, осы зерттеу үстінде болып жүрген кезде, менде бір күні радиодан, Шалқар радиосынан, өзім көлік жүргіземін, көлікте тек қана Шалқар радиосын тыңдаймын. Сол Шалқар радиосын осы ламифарен өнімі туралы естідім. Міне содан сол Тимирязеваға бардым, консультация алдым, қыздар маған өте жақсы түсіндіріп берді. Сол күні мен осы ламифареннің 6 банкысына гелге заказ беріп кеттім. 2-3 күннен кейін жеткізіп берді қыздар маған. Сол күнні жеткізіп берген күннен бастап біз ламифаренді тұтына бастадық. Ол тура осыдан 6 жыл бұрын. Алғашқы осы ламифарен шыққан жылдары шығар деп ойлаймын, енді алғашқы тұтынушылардың біріміз біз. Мен жолдасым екеуміз қабылдадық. Бізде сондай қатты өзгерістер, бізге кері әсер болған жоқ бізде. Біз таңертең аш қарынға, кешке тамақтан кейінгі уақытта 2 уақыт қолданып жүрдік. Бірақ біз бір курсты ішіп болғаннан кейін уже мен өз басым сезе бастадым. Менде уже бас ауруым азайды. Жаңа айтып өткендей, мен айттым, күнделікті дәрі ішетім, дәрі ішуім азайды. Байқаймын, содан кейін жолдасым айтты ғой, мен уже 3 күн, 4 күн дәрі ішкен жоқпын, аптасына 1-ақ рет ішетін болдым, басым ауырмайтын болды деп сезіне бастадым. Бір курсын ішіп болдық. Одан кейін 2 айдан кейін уже жаз айы болу керек, күзде қайтадан заказ бердік.
күзде тағы да іштік. Осы қабылдадық, гелеобразный, тағы да 6 банканы алдырдық та іштік. Осы 2 курстан кейін мен өзімді тағы да бір анемиямды, менің басты проблемам анемия болды ғой енді. Соны мен тағы да барып, өзім дәрігермен барып, толық қан өткізіп тексерттім. Менің 10 жылдай деп айтсам болады, 10 жылдай менде гемоглобин 80-90-ға дәрі ішсем ғана 90-ға көтерілетін. Маған дәрігер өте сізде қауіпті, анемияңыз бар, бүйтіп жүруге болмайды, сіз даже жалғыз өзіңіз жүрмеңіз, басың айналып құлап қаласыз деген сондайлар нұсқаулар айтатын менде. Содан кейін 2 курстан кейін мен толық тексерілуге бардым, қанымды өткіздім. Менде басты мақсат гемоглобин байқау болды да, енді көрейінші деп. Мен барсам гемоглобин менде 140. Ой, жоқ, қателесем 120. Жолдасым екеуміз бар, біз енді екеуміз тексерілдік. Ол кісінің гемоглобин 140, менікі 120. Өте жақсы нәтиже деп түсіндік өзімізден. Бірақ дәрігерге біз ламифарин ішіп жүрмізген айтпадық. Тексерілдік, өзіміз қуанып келдік. Сол 2 курстан кейін біз уже өзгерістерді біз байқадық. Ол кісі, мен жолдасым асқазан ауыратын, ол кісі өте ұнады ламифарин. Ол кісі өзінің денсаулығына өте қатты мән беретін кісі, сондықтан уақыты келгенде ламифарин қайда, неге кешіктіріп жатсың, тезірек ал деп осындай ламифаринге нұсқау беріп отырады. Сондықтан біз содан бері 6 жыл тұрақты қолданамыз. Мен 6 ай сайын дәрігердің несінен өтіп тұрам, тексеруден. Міне 6 жыл бойы менің гемоглобин 120-125-тен түскен жоқ. Мен бірінші өткізген ойлағам, мүмкін кейін түсіп кететін шығар, мүмкін тағы да. Бірақ жоқ, осы 6 жылда менде ешқандай қан қысымы төмен түсіп, давлением түсіп, сондай бұрынғыдай бас ауруым болып, немесе қатты соны басым айналып жатып қалу деген тіпті ұмыттым. Менде бас ауру деген қазір мүлде жоқ. Мен қандай дәрі ішкенімді де білмеймін, дәрі де ішпеймін, сумкамда ондай дәрілерім жоқ қазір енді. Тағы бір оқиғаны айтып кетейін. Айттым ғой, мен жаңа өтімде тас бар деп. Ол тасты маған дәрігерлерім бірнеше жыл бұрын айтқан, алдыру керек деп. Мен осыдан 2 жыл бұрын сол өттегі тасты жаңағы хирургиялық жолмен, операциямен тасты алдыруға бардым больницаға. Сонда мен тағы да барлық организмді тексереді ғой енді, органдардың бәрін тексереді. Сонда маған врачтың айтқаны қызық жағдай. Сізде ағзаңыз өте жақсы, барлық органдарыңыз жақсы жұмыс жасайды. Сізде мынау тас қайдан пайда болған деп таңғалды да. Содан кейін сол врачқа мен өзім айттым, мен 6 жыл ламифарин ішемін десем, ол кісі сол врачтың өзі сол ламифаринді қолданады екен да, пайдаланады екен. Соны ол кісі екеуміз күліп, сонда маған өзім мен сол осы операцияны өтіп шықтым ғой енді. Шыққаннан кейін де менде ешқандай проблема болған жоқ. Мен тез аяғымнан тұрып, өзім жұмысымды 10 күннің ішінде жұмысыма араласып, толық бұрынғы қалпыма келдім. Бұның себебінде мен өзімнің иммунитетімнің өте жақсы екенін сездім да, білемін. Осы биыл енді 2020 жыл бәріңізге белгілі ғой, өте қиын жыл болды. Жан-жақтан бәрі қаптап, ковидпен ауырып жатқан кезде, осы ауру басталған кезде біз сразу ламифаринге жүгіндік, ламифарин алғыздық та, тағы да сол ламифаринді қолдандық. Өте жақсы сезіндік өзімізді, иммунитетіміз өте жоғары қазір. Мен өзім сезем, білем, иммунитетім өте жақсы екенін. Өйткені қалай айтайын енді, иммунитеті жақсы адамның енді, қазақ айтады ғой, жаны саудың тәні сау дейді ғой енді. Өзің сезесің, көңіл күйімнен сезем, мен сонда энергиямды көп, менің бәрі таныстарым айтады, сіз энергияны қайдан аласыз деп. Мен сезем, энергиям өте көп, жасым енді 50-ге келсе де, маған айтады, бәрі сіз энергияңыз көп, мен шаршамаймын, шаршауды білмеймін, таңертең кешке дейін осылай жүгіріп, жұмыс жасауға құлшынып тұрам. Өйткені менде сондай көңіл күй, сондай иммунитет, осындай организмде жақсы сезінушілік болғаннан кейін адам өзінің көңіл күйі де бәрі жақсы болады деп ойлаймын. Ал енді қазір осы менің жаңағы жақындарым, таныстарым, өзім араласып жүрген адамдардың бәрі біледі. Енді сол кісілерге енді мен айтатын болам. Қазір бұрын енді гель болды ғой, гель ішетін біз. Гельді біз өзіміз көп жол жүреміз, сыртқа жаққа барамыз, Алматыдан тыс жерге барамыз, ауыл жаққа барамыз. Сонда мен ламифаринді өзіммен бірге көтеріп жүретінмін, сумкасына, термо сумкасына салып алып. Ал енді қазір капсуласы шықты, өте ыңғайлы. Капсуланы ішкен
жұмысқа да өзіңмен бірге сумкама салып алып жұмысыма апарып шөмей болады, өзіме ыңғайлы өте. Енді өте қуанып жатырмын осы капсуланың шыққанына. Бұрын гель ішкенде гельдің бәрібір де бір теңіздің, балдырдың дәмі шығып тұратын, балаларым іше алмайтын. Ең басты айтып өтейін, осы ламифаренді балаларыма мен ішкізе алмадым, өйткені осы балдырдың дәмі екі балама да ұнамады. Енді капсуланы балаларыма да қолдануға болады, балаларым ішеді деп ойлаймын. Енді нәтиже өте керемет. Өздеріңіз көріп тұрғандай, мен ламифаренге өте ризамын. Бұдан кейін де таныстарыма өзімнің ламифаренді айта жүремін. Өйткені мен осы 6 жылда ең айта кететін қызық жағдай, мен осы биыл ламифареннің Қазақстанға келгеніне 7 жыл болыпты. Яғни біз жолдасымыз екеуміз ламифареннің алғашқы тұтынушылардың бірі екенбіз да, 6 жыл тұтынып жүрміз, осы қолданып жүрміз. Осы 6 жылда көрген нәтиже менде өте керемет, өте тамаша. Енді мен басқа ешқандай бад ішіп, витаминдер ішіп жүрген жоқпын, тек қана ламифаренді қолданамыз. Енді ламифареннің айтатыным, рахмет, керемет, арғай жұмыс жасаңыздар, қыздар, жігіттер, алға. Тағы да айта кетейін, барлықтарыңызды жаңа жылмен құттықтаймын. Жаңа жылда жаңа табысқа жетіңіздер, бақыт тілеймін. Жаңа жыл тек қана жақсылығымен келсін бізге. Жақсылық күтеміз жаңа жылдан. Рахмет.